Сәлеметсіздер ме, балдар, қалдарың қалай? Вот келесі сабағымызды бастаймыз. Келесі сабағымыздың тақырыбы тең айнымалы қозғалысқа есептер шығару. Немесе үдемелі кемелі қозғалысқа есептер шығару деген сөз. Так, оған да бұт мен арнай есептер дайындадым, жаңа файлға жазып та, солардан есептер шығарып көрейін. Екінші файл деп жазам. Екінші файлдың, ну давайте бірінші есебін шығарайық. Екінші пайдың бірінші есебі. Есептің берілгені мынандай дейді балалар. Станциядан қозғалған электр пойызы 0,8 метр секунд квадрат үдеумен 0,5 метр минут 0,5 минут уақыт жол жүрді. Пойыздың соңғы жылдамдығын және жүрген жолын тап дейді. Станциядан қозғалған десе, значит, ол алғашында қозғалмай тұрды. Алғашқы жылдамдығы 0-ге тең дейміз. Так, одан кейін үдеуі берілген, үдемелі қозғалғанда өзімізді айтады ғой разгон алып деп. 0,8 метр секунд квадрат, я? Үдемен қозғалып 0,5 минут уақыт жүрген дейді. Уақыты 0,5 минут, оны секундқа айналдырамыз әрине, да? Жүрген пойыздың соңғы жылдамдығын, жаңа 0,5 минуттағы жылдамдығын табу керек. И осы кездегі оның жүрген жолын табу керек. Бұнда ешбір қиыншылық жоқ. Просто жаңағы формулаларды еске сақтау үшін берілген. Я? Бұл жаңағы бұл тең болады. Бұл 0 плюс аты ғой. Бұл 0 нөлге тең ғой. Бізді, я? Значит, ол тек қана аты болады дейміз. А нешеге тең? 0,8-ге тең. Ал Т бізде 0,5 минут дегеніміз 30 секунд болады, я? Значит, оның жауабы 24 метр секунд болады, да? 24 метр бөлінген секунд. Ал S жүрген жол немереге тең? Ол V 0 T плюс A T квадрат бөлінген 2 ғой. Алғашқы жылдамдығы 0 болғандықтан мынау A T квадрат бөлінген 2 болады. А-ның орнына қоямыз жаңағы 0,8, T-ның орнына қоямыз 30-тың квадраты бөлеміз 2-ге, да? Ес тең шығады, бізден 360 метр шығады екен. 360 метр шығады. Вот бір есебіміз осылай шығады екен, иә? Енді келесі есебіміз, балалар, ол былай дейді. Үшінші есеп. Екінші файлдың үшінші есебі, да? Вот екінші файл, үшінші есеп. Бүйтіп айтады. Тыныштық күйден бір қалыпты үдемелі қозғалған дене 5-ші секундта 90 сантиметр жол жүрді. Дененің 7-ші секундтағы жүрген жолының шамасын тап деген. Ол тыныштық күйден бір қалыпты үдемелі қозғалып. Тыныштық күйдесе бұл 0-ге тең дейміз. Вот мына жерде көрдіңіз бе міне? Тыныштық күйден бір қалыпты үдемелі деген досын оқушы жатса, бір қалыпты деп алады да, одан кейін үдемелісін істеп. Ол тең үдемелі. Немесе бір қалыпты үдемелі. Вот сондай сөз, иә. 5 секунд, 5-ші секундта деген сөз бар. 5-ші секундта дегенде оны мен былай жазам. А 5-ші секунд деп жай ғана бүйтіп жазып қой. Оны Т деп белгілеуге келмейді. Қазір онды шатасамыз оны. 5-ші секундта оның жүрген жолы 90 сантиметр дейді. Оны мен бүйтіп қояйын. Дельта S5 90 сантиметр. Қазір түсіндіремін не екен. Осылай болса дейді. Осылай болса. 7-ші секундтағы жүрген жолын тап дейді. Дельта, дельта S 7-ні табу керек. Вот осылай қарай, иә? Вот қалай деген енді, вот 5-ші секунд, 5-ші секунд дегеніміз ол не дегенін көрсетейін. Вот дене былай қарай қозғалды, да? Міне. Мынау міне жерден бастап, мынау міне жерге дейін 5 секунд уақыт жол жүрді. Міне, мынау сонда жаңағы S5. S5 немесе бұл жаңағы 5 секундтағы жүрген жол, иә? Ал
5-nji секунд деген ол мына жерде, көрдің бе? Мына жердегі істіңіз. 5-нji секундтың ол мынау міне. Мынау мына жерде ол жаңағы S4 жүрді 4 секундта да. 4 секундта жүрген жол. Сонда 5 секундтағы жүрген жолынан 4 секундтағы жүрген жолын азайтып, сысы ол соңғы 1 секундтағы немесе ол жаңағы 5-нji секундтағы. 5-нji секундтағы немесе дельта S5 деп белгіледім. Ол 5-нji секунд болды. Байқасаң 5-тен кейін сызықша бар дегенде. Ал 5 секундта 5-нji секундта дегенің сонда осындай айырмашылық бар екен, ия? Осыдан қарасаң мен жерді былай деп жазуға болып тұр ғой балалар, ия? S дельта S5 дегенің ол S5-тен азайтасың S4 соғымен. Бұл бар жоқ осы кене оның ерекшелігі. Бұл сөзге мән беру керек сонда бұл жерде. 5-нji секунд, 5 секундтағы деген. Так, бірінші не істейміз балалар? Бұл осының теңдеуін жазып берейік. Дельта S5 дегеніміз бізде белгілі, иә? Белгілі. Ол бізде 90 сантиметрге тең, немесе ол 0 бүтін, но ең алдымен жазып қояйық. Дельта S5 ол тең S5 дегеніміз немене болады? А. Ет, сразу санын қойып жазайықшы балалар, иә? Көп уақыт алмай. Так, дельта S5 дегеніміз бізде 90 сантиметрге тең. То есть 10 метрге айландырсақ 0.9 метр болады, да? Енді алғашқы жылдамдығы 0 болса, ол 5 секундта жүрген жол. S5 дегенің ол ата квадрат бөлінген 2 болады. Тының орнына 5-ті қоямыз. 5 секунд десе. Сонда А 5-тің квадраты бөлінген 2 болады, да? А 5-тің квадраты бөлінген 2. Азайтасың одан. А 4-тің квадраты бөлінген 2 болады, да? 4 ата квадрат дегенде 4 секундтағы 4-тің квадраты 4 секундтағысы ғой. Енді неме дейік? Есептейік мынаны, иә? 0.9 5-5-ін 25, 25-ті 2-ге бөлсең 12.5 болады, иә? 12.5 А азайтылған 4-4-тің 16, 2-ге бөлсең 8 8 А болады. Немесе бұлдан 0.9 тең болады нешеге? 12.5-тен 8-ді азайсаң 4.5 4.5 А шығады, иә? Енді осыдан А-ны табатын болсақ не шығады екен? А-ны табатын болсақ. 0.945-ке береміз ғой А-ны табу үшін, иә? 0.9 бөлесің 45-ке. Все, 4.5-ке то есть, да? 9-ды 45-ке бересің. То есть, ол 5-ке 5-тен 1 қой мынау, да? 5-тен 1 0.2 шығып тұр ғой, иә, метр секунд квадрат. Дұрыс па? 0.2 шығады, иә? 45 9-ға бересің, 9 5-тен 45, 5-тен 1 ол 0.2 метр секунд квадрат. Енді бізден сұрайды 0.7-ні. То есть, дельта S7 7-нji секундтағы жүрген жолын тап. Значит, ол 7-нji секундтағы жүрген жолы, оның дельта S7 секундта жүрген жолы, S7-ден S6-ны азайтасың. S7-міз неше болады бізде? Бір уже бізде А бар ғой. 0.2, 7-нің квадраты 49, бөлесің 2-ке. Да? Минус А болғанда 0.2, 6-нің квадраты 36, бөлесің 2-ке. Да? Мына есептейік ал неше шығады екен, иә балалар? 0.1 мынау 4.0 мынауымыз 0.1 неше шығады мынау бұл? 4.9, иә? 4.9 азайтасың. 4.9-ды азайтасың. Анау 0.1 2-ге қысқарсаң неше шығады? Так. 0.1 3.6 ғой, 3.6.
Neşeyi çıkarttın odan? 1,3 be? 1,3 metr nemese 130 cm boladı. Ye bildi. Bot 130 cm çıkardık. O da osında esepter köp kezge. Sonda bot äsiresе энте тапсырган кезде эсте болу керек балдар. Onu men kusap söz men aytıp turmaydı koy sağan. Astını sızıp jaŋa подчеркивает etip jaŋa. 5-ci sekund, 5 sekund. Sonu baykau kerek. O jazılganda solay jazılat. Eger bulay 5 sekundta dep bitip tursa, ol 5 sekundtağı jalpı jürgön jol deŋiz. Al 5-ci sekund dep bitip jazsa, a ol 5-ci 1 sekundta. 5 degen närse özü 5 sekund degen 5 birlikten turat go. 1 1 1 1 1. Gördün mü sonda? 5-ci degen söz soňky 1 sekund taqsy. Al 5 sekund desa, barlyk 1-1 sekundlardan qosunus deyiz. O tosun tüsünü kerek. Ya vallar. Tag onu öşürip qoyaq. Ben bu yerde balaların jağı köbürek kate jiberip qoyatın yerine ateyge kayta-kayta aytıp turmın. Niye bul? Köbürek kate jiberip qoyatın yerine. Так, келесі есебіміз балалар, я, келесі есебіміз 7-ші есебі. Так, 2-ші файлдың, 2-ші файлдың 7-ші есебі, да? 2-ші файл 7-ші есебі. Былай дейді, қозғалыс теңдеуі берілген. Қозғалыс теңдеуі бүйтіп жазған Vx деп. Vx тең 1 қосылған 2 t деп. Осында қозғалыс теңдеуі берілген. Қозғалысты сипатта дейді бірінші, екіншісі физикалық шамалардың мәнін тап дейді. Үшіншісі вот осының графигін сал дейді. Мынандай график салу керек. Vx-тің t-ға тәуелділік графигін салу керек. Бірінші міне біреу жерде Vx деген вот балаларға үрей туғызады алғашында. Көрген бала айтады, но қайдан келді x деген не пәле мына жерде тұрған деп. Иә ол. Сондықтан бұл мысалы жылдамдық векторлық шама ғой. Жылдамдық векторлық шама ол vx деген ол x сөзіндегі проекциясы дейміз. Егер мысалы мына жерге жайсыз неметіп көрейін. Егер мысалы мынау x сөзі десек, бұл жылдамдық былай қарай бағытталса, онда ол мына проекциясы бүйткен. Vx деп отыр. Al eger x sözü bulay bağıttaldı, jıldamdık osu x sözüne paralel bolsa, vx ben v2 bir deydiniz. 2 bir nerse. Sonda biz köbünde bot fizikadan esep çıkarganda biz bulay alamız balalar. X sözün ol burunguday matematikada katıp kalgan zaŋdılık jok. Burun biz x sözü abizatına garizontal turadı da y sözü vertikal turadı ga bizsegde matematikada. Ya? Biz fizikada onu bizge erkindik bergen. X сөзін қалай қаратып аласың, сен өзің білесің. Сондықтан көбінде біз X сөзін жаңағы жылдамдық қалай бағытталады, именно солай бағыттаймыз. Мысалы, егер дене біткен көлбеу жермен былай қарай кетіп бара жатса, бітіп былай қарай, иә. Онда X сөзін осылай бағыттай саламыз бітіп. Ал егер дене бітіп төмен қарай құлап бара жатса, X сөзін былай қарай бағыттата саламыз. Ол біздің өзімізге берілген право. Біз как раз соны қолданамыз қазір. Өзің білесің, қалай бағыттайсың. Саған сандық мәнін тапсаң болды. Сондықтан мынадан қорықпаңдар, vx деп тұрған. Ол просто v деп, ол тіпті ол қорықсаң бүйтіп жазып қой, v тең болады. 1 қосылған 2 t екен да. Енді осыдан қараймыз, иә. Вот қандай теңдеу жазып едік біз өткенде. V тең болады v0 плюс at. Вот осыған қарап тұрып жаңа физикалық шамаларды жазамыз бірінші. Bu nolding orunda bir tür eken. Значит, алғашқы жылдамдығы оның 1 метр секунд екен, да? Қыбыжыда жазамыз ғой. Аның орнында 2 тұр екен. А тең болады 2 метр секунд квадрат екен. Болды. Енді графигін саламыз, иә? Графикті салып көрсетіп едім ғой мен. Мына жағы t секундпен,
Najagı V metr minde. Ot ne jerde algaş kızıldamdığı turat neşe? Algaş kızıldamdığı 1. Ot eğer misal maş step men satın bolsaň bu jerde 1 dep koyamız. Значит, Крапигос жерден басты. Не? Та, биринчи дарежелі, значит, түзүүсүк болот. Ну, келеси бир нүктөнү табуу керек энди. Түзүүсүктө жүргүзүү үчүн эки нүктөнү тапсаң жеткиликтүү болот го. Келесине коёйк ал, булай карай го, келесине. Вот давайте биз энди сонда тыга экини берсек, я, экини берсек, 4 5 чыгат го. Ну, жерде 2 3 4 Жерде 5 деген сан бар, я? 2 3 4 5 деген. Сонда нешені бердік? Ал мына жерде 1 деп қояйық, мына 1 2 секунд 3 секунд, ну 4 секунд деп қояйық. Мында 0 да. Сонда тыға біз жаңа нешені бердім мен? 2-ні бердім, я? 2-ні беріп едім. 2 2 4 оған 1 қоссаң 5 болады. 2-ні 2-ні немесің 5 болады. Вот мне график, я. Жеткілік тұғой, дүзіпсіз асарамыз болдым. Вот мне график. Бұл сонда жаңаға, бұл тең болады. Математикада солай положены, екі қосылғанда тең деуді қасына жазып қояды. Осылай қарай екен. Графикін осылай қарастырады екенбіз, я. Енді келесі 8-ші есеп. 8-ші есебін көрейік. Екінші файл, сегізінші есеп, да? Екінші файл, сегізінші есеп. Бізге былай берілген кетеді. Берілген график бойынша, дейді. Берілген график бойынша, бұның тыға тәуелділігін, X-тің тыға тәуелділіктерін, теңдеулерін жаз, дейді. Теңдеулерін жаз. Біз жаңа теңдеу бойынша графикін сызғамыз, енді керісінше график бойынша теңдеуін жазуымыз керек. Вот қандай график берілді деген, былай график берілген. Вот мына жеріндегі сол жылдамдық b метр секунд. Мына жағы t секунд пен де. Біріншісі былай екен міне. Так, бірден 4-ке дейін дейді. Давайте 1 2 3 4 ну 5 да 1 2 3 4 5 мы же не ұлға мына жағында 2 4 6 8 деген вот 2 4 6 8 2 4 6 8 вот масштабын енді өзінше жоқшамын қойдым да бірінші графигі былай дейді 2'den басталады екен мына жерде. Содан кейін дейді 3 болғанда 6 болды. 3 болғанда 6 болған ол. Мына жерде да 3 болғанда 6 болды. Оның графигі былай болып тұр. Вот так. Мына бізде бірінші дененің қозғалысы деп қояйықшы. Екіншісі 6 мен 3-тің ортасын тура қосқан. 6 мен 3-ті тура қосқан дейді. Вот мына түзу сық деген, мен кете қисықта болса ол олай емес, түзу деп есептеңдер. Бұл екінші дене, да? Мынау екінші денелік. Вот енді бізден не сұрайды балалар? Осы график бойынша дейді, бұның тыға тәуелділік графигін салу керек. Екінші X-тің тыға тәуелділік графигін салу керек. Графиктерін салу керек. Но бірінші тең біріншісін жазайық та, біріншісі давайды. Біріншісі не келетін болсақ, біріншісінің графигі. От қараймыз міне, я? Жылдамдықтың теңдеуін жазатын болсақ, жылдамдықтың теңдеуін қалай жазамыз? V тең болады, V 0 плюс AT да. V тең, V 0 плюс AT. Бізде не бар бізде? Бізде бар V0 бар. 2-ге тең, да? V0 2-ге тең бізде. V0 2-ге тең.
Olay bolsa mınан деп жазып, v тең болады 2 плюс a та деп. Енді осыдан бір нүктені табамыз. Қай жерде v мен t екеуі де бар? Вот мына жерде белгілі, иә, міне. T 3 болғанда v 6 болған. T 3 болғанда t 3 секунд болғанда v 6 метр секунд болған. Орнына қоямыз соны. Бұның орнына 6-ны қоямын. Қосылған 2 плюс a көбейтеміз t-ны 3-ке. Осыдан a-ны табамыз. A тең болады нешеге? A тең болады 2 бері қарай шығады 4 болады. 3-ке бөлеміз 3-тен 4. 3-тен 4 қой, иә, метр секунд квадрат. Метр секунд квадрат дейміз, иә? Енді теңдеуін жазатын болсақ, бізге b-ның теңдеуін жаз деген, иә, b тең болады. Бұны олдың орнына қоямыз, 2-ні қоямыз. A-ның орнына қоямыз 3-тен 4 t болады дейміз, иә? 3-тен 4 t. Вот оны жаздық біреуін теңдеу. Теперь x-ті жазамыз, иә? Біз қалай жазып жүрдік? X тең x 0 плюс v 0 t плюс a t квадрат бөлінген 2. Да? X 0 туралы бізге ештеңе айтпаған. Значит, x 0 0 деп қояйық. Да? 0-ға тең. Енді жаңағы x тең болады. Бұны 0-дың орнына қоямыз. Неше өтті 0? 2 t плюс A дегеніміз неше өтті бізде? A тең 3-тен 4-ті. 3-тен 4, 3-е 2 бар. T квадрат. T квадрат. Немесе бұдан X-ін теңдеу қандай? X тең болады 2T плюс, мына жерде 2 мен 2 қысқарады, 3-тен 2. 3-тен 2 T квадрат дейсіз, иә? Вот, былай қарай болады дейсіз, иә? Енді нені саламыз жаңағы? Мынау келіп тұр ма? Вот мына графикмен есептеп көр. Т-ға мысалы 3 секундты берсең, 3 пен 3 қысқарады, 2-ге 4 қоссаң 6 шығады ол. Келіп тұр, иә? Вот 6 шығады. Так, теперь екіншісін көрейік ал. Екіншісі. Екіншісінде бізде немене болып тұр? Бұны ол 6-ға тең, да? Бұны ол 6 метр секундқа тең. A-ны тура табуға болады. Міне, қараймыз, иә? Вот 3 секундта оның жылдамдығы уже 0 болған. 3 секундта жылдамдығы 0 болған. Сонда A тең болады. Алғашында ол 6-дан 0-ге дейін барған. 3 секундтың ішінде. То есть оның үдеуі 2 метр секунд квадрат болады, да? Солай ғой міне. B минус V0 минус B. Вот V0 6-ға тең, V мына жерде 0-ге тең болып тұр. 3 секунд уақыттың ішінде. 3-ке бөлеміз 2 метр. Енді жаңағы теңдеуін жазайық. V тең болады. V тең болады. V0 плюс. Мынау плюс болмайды, но минус болады. Я балдар, көрдің бе? Өйткені ол кеммел болып тұр ғой. Сонда V0 бізде нешеге тең? V0 6-ға тең. Минус 2 t. Вот былай қарай. Ал енді S немереге тең, немесе X немереге тең болады? V0-ымыз бізде нешеге тең? V0-ымыз 6-ға тең, 6 t. Теперь минус болады мына жерде, иә, кеммел болғандықтан. A t квадрат бөлінген 2. A 2-ге тең. T квадрат болады ғой просто. Өйткені 2 t квадрат бөлінген 2. 2 мен 2 қысқарып қалды. Сондықтан олардың жауабы мынандай болады. Теңдеулер. Бұның да жерде жаңағы x 0 0-ге тең деген сөз. Мына жердің x 0 туралы айтпағандықтан 0-ге тең деп қояйық. Ал бізге мысалы мынаны s-тің немесі деп те жазуға болады. S-тен t-ға тәуелділігі деген. Иә? Осындай екен. Енді осыны үйге балалар, иә, үйге. Үйге. Екінші файлдан 4 5 6-шы есептерін шығарып көрейік. 4 5 6-шы есептерді шығару деп.
Вот осында екен е балалар. Біздің осы сабағымыз осымен бітті балалар. Назарларыңа көп рахмет. Сау, саламатты болыңдар.